Ақтөбеде Қазақстанның үздік тауарлары республикалық көрме байқауының облыстық кеңесі өтті. 9 номинация бойынша үздік кәсіпорындар анықталып, республикалық конкурсқа жолдама алды. Үздіктер 4 жыл бойы байқау белгісін жарнамалық мақсатта пайдалана алады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Көрмеге 40-тан астам кәсіпорын қатысып жатыр. Биылғы жылдың ерекшелігі аудандардан келіп қатысушылар бар. Олардың көбі ауыл шаруашылығы тауарын өндіріп отырған шаруа қожалықтары. Тағы бір айта кететін жайт, өткен жылы бастау жобасына қатысқан кәсіпкерлердің көбі биылғы көрмеге өз өнімдерін әкелген. Батыс аймақта өрт сөндіру жабдықтарын шығаратын жалғыз зауыт көрмеге өз тауарларын қойды. 2012 жылы ашылған кәсіпорын нарықта орнын тапқан. Зауыт өрт сөндіргіштердің 10-нан астам түрін жасайды. Тапсырыс берушінің қалауы бойынша түрлі көлемдегі жабдықтар дайындайды. Сәулемен кесетін заманауи үш желі жылына 100 мыңға жуық өрт сөндіргіш шығарады. Зауытта 50 адам тұрақты еңбек етеді. Бүгін олар өндірістік мақсаттағы үздік тауар номинациясы бойынша үздік атанды. Конкурс «Лучший товар Казахстана». Қазақстанның үздік тауары конкурсы біздің жергілікті тауар өндірушілерге өз өнімін көрсетуге мол мүмкіндік береді. Көрме байқау кезінде әріптестер тауып, тиімді келісімдер жасауға болады. Көрме байқауға қатысқан кәсіпорындар түрлі салаға қажетті өнім шығарып отыр. Азық түлік, тұрмыстық химия, құрылыс материалдары, кәдесилар мен шаруашылық заттары қойылған. Ауыл кәсіпкерлер болса, ұлттық тағам түрлері мен макарон өнімдеріне келіпті. Ауылдағы кәсіпкерлерді біздер белсенді қатыстырып жатырмыз. Атай кететін болсақ, өткен жылғы мына қазір бізде бастау деген жоба іске асып жатыр. Бастау жобасы аясында екі түлегіміз өткен жылы Темір ауданында бітіріп, қазір өнім шығарып жатыр. Бұл макарон цехі және әжет қана қағазын осы екі жас кәсіпкер қатысып отыр қазір. Бұл жерде тауар өндірушілердің жартысына көбісіна мемлекет тарапынан көмек алған кәсіпорындар. Қазақстанның үздік тауары сыйлығы отандық өнім сапасын жақсарту мақсатында және кәсіпкерлердің белсенділігін арттыру үшін 2006 жылы елбасының тапсырмасымен тағайындалған болатын. Содан бері өңірден бірнеше кәсіпорын қатысып жеңімпаз атанды. Бұл жолы 9 кәсіпорын өз өнімін апаратын болды. Ақсәуле Байменшина, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.